Күзетіп, Дональд Трамптың компаниясында жұмыс істеген қазақ Бауыржан Кәріпов Сидней Кроуфорд пен Иванка Трампты да жаттықтырған. ақш-та аты шыққан қазақстандық маман кезінде Нью-Йорктегі сұранысқа ие фитнес жаттықтырушылардың біріне айналып, мансабының шарықтау кезеңінде 1 сағаттық жаттығу үшін $300 дейін алған. Бауыржан Кәріпов 1967 жылы Алматы облысында дүниеге келген. Бала кезінен спортпен айналысып, әскерден кейін Алматыдағы Қазақ дене шынықтыру институтында білім алған. 1993 жылы Қазақстандағы алғашқы тай боксы клубтарының бірін ашқан. 90 жылдардағы экономикалық қиындық кезінде ол жұбайымен бірге Нью-Йоркке көшеді. Америкадағы алғашқы жылдары оңай болмаған, құрылыста жұмыс істеп күзетші болған, ақша үшін жекпе-жекке де шыққан. Кейін жаттықтырушы ретінде клиент жинап, Манхэттендегі ауқатты адамдар арасында таныла бастайды. Кәріповтың кәсіби шеберлігі туралы әңгіме Дональд Трамптың ортасына дейін жетеді. Нәтижесінде ол Трамп Тауэрдегі фитнес клубқа спорт жөнінде